Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Үшінші партияға байланысты менің ұсыныстарым. Екі піл төрт жауынгерге қарсы болады. Ойыншылардың бір бөлігі піл болады, екінші бөлігі жауынгер болады. Бұл жерде екі мәселені қарастырамыз. Бірінші мәселе шабуыл жасау, екінші мәселе қорғану. Мысалы, шабуыл жасау. Піл H3. Біз білеміз, піл деген қиғаш жолмен жүреді. Мына жауынгерге шабуыл жасады. Соған байланысты бұлар деген қорғайды. E6 деп қорғанады. Егер де біз мына пілмен E6-дағы жауынгер жеп қоятын болсақ, F7-дегі жауынгер біз жеп қояды, D7-дегі жауынгер біз жеп қояды. Соған байланысты жеудің уақыты келген жоқ әлі. Біз екінші пілді іске қосамыз. Піл F4. Олар енді C6 деп жүреді. C6 деп жүреді. Енді біз жауынгерлермен ойнаған кезде бір тәсілді пайдаланатынбыз. Бұл тәсілдің өзінің бір үлкен ерекшелігі бар. Ол тосқауыл қою, немесе бөгет қою. Біз деген қаралардың, жауынгерлердің арасына пілмен кіреміз. Піл D6. Піл D6. Енді мына жауынгердің алдына бөгет қойдық. Мына жауынгер қимылдай алмайды, егер де бұлай жүретін болса, біз оны бұлай жеп қоямыз. Егер де бұлай жүретін болса, біз оны бұлай жеп қоямыз. Соған байланысты ол мысалы бұлай жүреді. Енді өткен видеода айтқандай, жауынгерлерді артынан кіруіміз керек. Не сол қапталдан шабуыл жасаңыз, не оң қапталдан шабуыл жасаңыз. Себебі біздің піліміздің түсі қара. Ал жауынгерлердің барлығы ақ түсте тұр. Соған байланысты мына піл мына жауынгерлерді жей алмайды. Мына пілдің мүмкіндігі керек. Мысалы, біз бұлай жүреміз. Қаралар бір белгілі бір жүрістер жасайды. Содан кейін біз бұлай жүреміз. Қаралар бір жүріс жасайды. Біз деген пілмен бұлай жүреміз. Қаралардың бір жүрісі. Енді біз жауынгерлердің артынан шабуыл жасаймыз. Байқағанымыздай, ақ жауынгер бүкіл мына жауынгерлердің бәрін бір-бірлеп ақырындап тұрып жейді. Бұлай. D7-дегі, содан кейін мынаны жейді. Соған қайтып келеді. Мынаны жейді. Егер де бұл жауынгерлер өздерінің орнынан тыпырлайтын болса, мысалы F4, онда екінші піл іске қосылады. Енді сабақтың түйіндемесі. Жауынгерлерді жеудің алдында бірінші оларды тоқтату керек. Олардың алдына бөгет қойып, тосқауылды тоқтату керек. Олардың қимылдауына біз деген барынша шектеу қойдық. Содан кейін ғана екінші піл деген артынан немесе оң қапталдан, сол қапталдан кіріп, барлық жауынгерлер шығып қояды.